Assalamu alaikum, hürmetli tanılaşlar. Bugün sizlerle hangi jurnallarda makala çıkarken makul degen temada söhbetleşemiz. Bu taza yana profesör okutuşlar, jas profesör okutuşlar, aspirantlar, jas edinpazlar için aktual mesele hesaplanadı. Sebebi köpçülük telegram kanallarında, yakın olsam poştalarga keletme hatlarda, spam hatlarda, bundan da jurnallarda makala çıkarsanız, bundan da yenilikler var. Ya ki bulmasan makala çıkarın, arzdan makala çıkart verin publikasyon. Ya ki bulmasan impact factor yukarı jurnallarda makala çıkart verin. Degen tagazalar menen köpçülük adamlarga makalalardı usunus etti jurnallar. Yine Özbekistan Respublikası'nda halkaralık masştabdayım. Bunda reklamalar jüde küçülü, jüde köp hesaplanır. Bunda elbette köpçülük profesör okutuşlarımız makala çıkarıp hareket edin. Yine milli jurnallarda hesap kalatın olsak, yukarı hem orta arnavalı bilim ministerliği kuramındağı, yukarı oku orgularındağı jurnallar, sırt el jurnalları, yukarı impact faktörü iyi, halkaralık, ilmi teknikalık bazalarda indekslengen jurnallar, hem osu halkaralık bazalarda indekslengen milli konferensiyalar, halkaralık konferensiyalarda makalalar çıkarılan makul. Şimdi halkaralık bazalar degen tüsünük var, ilmi teknikalık bazalar. Birinciden çıkarıp atırgan jurnalınızda makala çıkarıp atırgan jurnalınızın ISSN identifikator nömeri bar mı? ISSN nömeri bar mı? Portalda ağzama bunu tekserip körük kerek. ISSNportal.com degen saytdan körük mümkün. Hem jurnalda makalaga doi bere mi? Eki bulmasam, başka kanday bazalarda indekslenedi. Abraylı halkaralık ilmi teknikalık bazalardan bu Pablo's Web of Science halkaralık demek ilmi teknikalık bazasının platforması hesaplanan Scopus Science Direct bazaları demek Elsevier kompaniyasının demek platforması hesaplanan. Sonra Google Scholar, ResearchGate, Zenodo, sonra Index Copernicus деген платформаларда да көпчүлүк журналдар индекстелген. Жохара ам ортаанолу билим министрлиги хамда жохара аттестация комиссиясы тарабынан тан алынган халыкаралык базалар төмөндөгүлөрдөн ибарат. Мында демек бул маалыматтар базасы демек OAK сайтынан көрүнүш мүмкүн. OAK.uz журналдар тизими хамда халықаралық базалар тізімі 43 база кіртілген бұнда. Демек, бұл базаларда журналдар бар ма жоқ па деп көп сұраулар туылады. Бұлардың қайсысында болса да, демек, шығару мүмкіндігі бар Өзбекстан Республикасында. Дегенмен, жаңағыдай фейк мағлұматтар яки болмаса реклама мағлұматтарында мына, демек, көрсетілген халықаралық базаға кіртілген вақт талаптарына жауап береді деген рекламалар мен көпшілік журналдар әзір реклама қылмады. Енді реклама қылған журналдарда мақала шығарған жақсы ма? Әлбетте болады, егер мақала редколлегия ағзалары тарапынан сын пікір білдірілсе, отырып берілсе, яки қате кемшіліктер түзету ұсыныс етілсе. Маркетингте бір концепция бар, жақсы товарға реклама зәрур емес. Яки болмаса, жақсы журналға демек реклама зәрур емес. Егер жақсы журнал болатын болса, оған рекламасыз-ақ алымдар өзінің пікірін, комментарийларын, ұсынысларын, отзывларын береді мақалаларға. Мемлекетімізде бұндай журналлар бар ма? Әлбетте бар. Ескіде ілмей мектеп шөлкелместірілген, қалыптескен, биология, химия, физика, һәм тағы басқа ілім тараулары бойынша Ілімдер академиясының институтларында жоғары һәм орта арнаулы білім министрлігі құрамында жоғары оқу орындарында бұндай журналлар шөлкелместірілген әлбетте. Енді бұл қандай журналлар, енді мен сіздерге сұрағым, қайсы журнал мақала бергеніңізде, демек мақалаңызға отзыв берілді, яки болмаса түзету көрсетпелері берілді, яки болмаса ұсыныстар берілді. Жауаптарыңызды комментарияда күтіп қаламын. Енді
жоғары оқу орындарында, яки мысалы ілім зерттеу институттарында істер екенбіз. Жыл бойынша 6 айдан шереклікте, жыл ақырында, яки мысалы кейінгі жыл басында ілми міндеттер тізімін демек шөлгемдестіру, һәм де бұларды неше ілми міндеттің шықты, неше мақаланың шықты, неше конференцияның шықты, яки мысалы импакт факторы неше журналдарда шықты, яки мысалы Хирш индексіңіз неше, мақалаңызға неше сілтеме берілді деген сұраулар мені һәр хилі форматтағы таблицалар келеді. Әлбетте бұл біріншіден қағазбазылықтың көбеюіне алып келеді. 21-ші ғасырда информацион технологиялар ғасырында жасар екенбіз. Әлбетте халықаралық ғылыми-техникалық базаларда профильдерімізді ашқан халда, демек ол мақалаларға сілтемелер, сілтемелер саны, берілген сілтемелер, Хирш индексі неше екенлігін анықтау бойынша автомат түрде платформа жаратылу мақсатқа мұвафық. Мәселен, Google Scholar мен ResourceGate-ті көретін болсақ, ResourceGate-те неше демек оқушы, демек неше адам мақалаңызды оқығандығы, яки болмаса неше мақалаға сілтеме берілгенлігі, неше адам бұл мақалаңызды оқуға рекомендация бергенлігі ақында мағлұматтарыңызды көруіңіз мүмкін. Google Scholar-да да там сондай Хирш индексіңіз неше, яки болмаса қайсы мақалаңызға неше сілтеме берілген, қайсы журналдарда мақала шығарылған, American Psychological Association, яки болмаса Гор стандарт бойынша мақалаларыңызға сілтемелер, яки болмаса мақалаларыңыздың тізімін осы форматта шөлгемдестіру мүмкін. Ал сіздің қайсы ілми техникалық базаларда профильдеріңіз бар? Өткен жылдары 2020 жылы, 2019-2020 жылдардан бастап Қарақалпақ мемлекеттік университетінде Google Scholar-да, ResourceGate-те профессор оқытушыларының профильдерін жарату, оның ішіне мақалаларын кірту, Хирш индексін көтеру бойынша көрсетпелер, семинарлар өткізілді. Әмде демек 1000 профессор оқытушынан 200-ден астам профессор оқытушы Google Scholar платформасында өзінің профильдеріне ие, Хирш индексін көре алады, мақалаларын көре алады, әмде мақалаларын кірте алады. Қалған профессор оқытушыларым, мысалы жас профессор оқытушылар болуы мүмкін, докторантлар болуы мүмкін, профильдерін ашса, оны бүткіл ілми жәмиет көру мүмкіндігіне ие, һәм оннан пайдалану мүмкіндігіне ие болады. Сондай-ақ жаңағыдай әр қилы форматтағы есабатларға кірту, Хирш индексін автомат ревізия анықтау мүмкіндіктері пайда болады. Егер осы Google Scholar-да, яки болмаса ResourceGate-те, яки болмаса Publons-та, яки болмаса Scopus-та профильдерді біріктіру, яки болмаса профильдерді жарату, профильдерге мақалалар кірту, мақалалар сілтемелерін санын анықтау, Хирш индексін анықтау бойынша сұрауларыңыз болса, комментарияда жазып қалдыруыңыз мүмкін. Қолдан келгенше, әлбетте жауап беруге әрекет етеміз. Диққатларыңыз үшін рахмет.